Саясаткер Грузияның экс-президенті Михель Саакашвили қазақтарға жемқорлықты жеңудің жолын айтты. Оның пікірінше, қолынан іс келетін азаматтарды әкімшілік шектеуден арылтқан кезде ғана дамуға болады. Адамдарға идеясын жүзеге асырып, алға жылжуға кедергі болмау керек. Бұдан бөлек, бірінші басшы өз билігін басқаларға бөліп беруден қорықпау қажет. Менің кезімде Грузия экономикасы 4 есеге өсті. Себебі мен белгілі бір салаға жауапты азаматтарға еркіндік бердім. Өз саласының мамандары орталықтандыру деген бұғаудан құтылып, өзін кішігірім президент сезінді. Олар атқарып жатқан игі істің көпшілігін теледидардан еститін едім деді. Әлемдегі ең үздік кеден қызметін менің қатысуымсыз жүзеге асырды дейді саясаткер. Коррупцияны қалай жеңгенін Саакашвили былай баяндады. Бала кездегі достарымды түрмеге отырғыздым. Олардан бөлек 10 мыңнан астам кеден қызметкерлерін, 40-тан астам сотты абақтыға жаптым. Шенеуліктерге керегі үлкен идея, жоғары жалақы және оларды ештеңеге қарамай жазалай алатын құқық қорғау органдары дейді саясаткер. Саакашвилидің айтуынша, бір кездері жемқорлығы жағынан Грузия Қазақстаннан асып түспесе кем түспейтін. Бірақ біз жазаны күшейтіп, бастапқыда бұл зорлық-зомбылық секілді көрінді. Кейін келе адамдардың мінез-құлқы өзгеріп, халық коррупциясыз өмір сүрудің пайдасын көре бастады дейді экс-президент. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.